Мектеп түлектері соңғы және маңызды емтиханды тапсырды. Бұл аттестаттағы бағаға ғана емес, сонымен қатар балалардың мамандығын анықтауға да әсер етеді. Нөмірі 17-ші ұлттық өркенде орта мектеп кешенінде өткен емтиханның барысы туралы Сабина Сабитова баяндайды. Мектеп түлегі Урсула Исатаева үшін бүгін маңызды күн. Ол алтын белгіге үміткер. Білім ордасының қоғамдық өміріне белсене араласқан Урсула мектеп президенті болды. Және елбасы медалінің иегері. Болашақта ол көздерегері болуды жоспарлап жатыр. Болашақта мен Санжар Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетіне түскім келеді. Бұл жоғары оқу орны Алматы қаласында орналасқан. Және де мен болашақта мықты дәрігер болғым келеді. Алдыңғы 4 емтиханды жақсы тапсырдым. Сондықтан да бұл сынақ сәтті өтемін деп ойлаймын. Урсуламен бірге 80 оқушы емтихан тапсырды. Түліктер тапсырмаларды 3 сағат ішінде орындауы тиіс. Бұйыл емтихан тапсыруда жаңашылдықтар да бар. Тапсырмаларды балалар онлайн түрінде қабылдады. Ал география түліктер таңдаған пәндерінің ішінде бірінші орында тұр. Это очень сложный этап. Бүгін біздің балаларымыздың ұстаздарымен бірге өткен мектеп өміріндегі күрделі кез болды. Әрине ата-аналардың қолдауымен. Сондықтан бүгінгі күні олардың білімдеріне тиісті баға беруі өте маңызды. Білім басқармасының мәліметінше, бұл облыста барлығы 3000-нан астам түлек бар. Олар 27 мамырдан 10 маусым аралығында мемлекеттік емтиханды тапсырды. На сегодняшний день на высшую школьную награду алтын белгі. Бүгінгі таңда алтын белгіге үміткер 138 түлек бар. Соның ішінде Петропавл қаласында 34 үміткер. Ал нөмір 17-ші ұлттық өркенде орта мектебінің өзінде 11 оқушы алтын белгі алмақ. Бүгін жалпы орта білім туралы аттестат және алтын белгі иегерлерінің саны анықталды. Ал жақын арада түлектер ОБТ тапсырып, жоғары оқу орындарына талапкер болады. Сабина Сабитова, Адиля Кушакова, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.